16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы демсалу дертке дауа деп аталады. Тікелей эфиріміздің бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Орбита мешітінің найып имамы Абджамиль Оразымбетов және Алматы қаласы Мұзамиль мешітінің найып имамы Қанат Болғақов. Ассалаумағалейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді Абджамиль аға, алғашқы сұрақ өзіңізде. Мына ел арасында дем салдыру деген сөз ол ілгерден бар. Тіпті ана молдаға апарып түкіртіп келейік та деген сияқты сөзді осы имамға қолғап салып жатады, мысалға ел арасында таралып жатқан сөз. Осы дем салу мәселесіне шариғат қалай қарайды? Дем салу дегеніміз не? Және қандай ауруларға дем салуға болады? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Әмі бағын, ассаламу алейкум, рахматуллахи баракату. Алейкум ассалам. Енді демсалу жалпы шариғатта рухия деп аталады. Демсалу пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның уақытынан қалған. Енді сол демсалу жайында келген ең атақты бір мәшһүр хадис бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның сахабалары бір сапарға шығады. Сол сапарға шығады да бір елге барып, жаңағыдай бір елдің жанында құдайы қонақпыз деп ауылдан сұрайды. Сосын жаңағы ауылдың иелері жаңағыдай оларды күтпей қояды жаңағыда. Сосын амал жоқ, ауылдың сыртына жаңағыдай өздерінің иелерін, шатырларын тігіп, қазанын асып, сөйтіп нетіп жатқан уақытында бір уақытта сол ауылдың бір шабарманы шауып келеді. Шабарман шауып келеді да, сендердің араларында осындай жаңағыдай рухия салатын адам бар ма дейді. Рухия салатын, жаңа дем салатын деп. Сонда жаңағы сахабалар айтады, сахабалардың ішінде олмен танылмаған бір сахаби. Е, бар, мен деп айтты дейді. Жаңағы сөйтіп алдын дем салдым деп танылған. Сосын кейін жағы не болып қалды десе, жаңағы осы ауыл өзіміздің, ауылымыздың, еліміздің жаңа бір үлкен ақсақалымыз бар еді, соны қарақұрт шақыпты дейді. Қарақұрт шақыпты дейді. Сол қарақұрт шаққанға жаңағы сол дем салатын не бар. Сосын жаңағы дем салу сала аламын деген жаңағы сахабаны алып кетеді да. Бірақ ол жаңағы сол жерде мынандай нәрсе айтады, енді сендер бізді қонақ қылмай қойыңдар, енді сендер бізге осындай пәлен қой бересіңдер деп. Дем салған ақысына. Сосын барады да жаңағы жерден барып жаңағы дем салып, дем сағасын жаңағы сол жерде анау қарақұрт шаққан адам содан емделеді, жазылады. Сосын кейін жаңағы айтқандай сол ақыларын бере жібереді. Бірақ енді жаңағы алып келгеннен кейін сахабалар айтады, бұл жерде пайғамбарымыздың алдында ешкім онымен танылмаған, оған жаңағыдай ақы беру тоқтаңдар дейді, бұны пайғамбарымыздың алдына алып барайық. Сосын пайғамбарымыздың алдынан сұрайық, бұл енді алған ақымыз дем салғанға дұрыс па, дұрыс емес па деп. Сосын жаңағыдай пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның алдына алып барғасын, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның алдынан жаңағыдай болған оқиғаның бәрін айтады. Сонда сен немен дем салдың десе, жаңағы Фатиха сүресін оқыдым. Құранның ішіндегі Фатиха сүресін оқыдым, сол арқылы соны дем салдым дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям онда жаңағыдай маған да үлесі аз жатуды естеріңе шығармаңдар деп, жаңағы соны жеуге болатындығын, адал екендігін рұқсат береді. Яғни осы жерде жаңағы дем салған адамның еңбек ақысы ретінде бірдеңесе өзінің енді еңбегі бар, соны берсе айып емес. Оның шариғатта рұқсат етілгендігі. Сосын жаңағыдай сол қарақұрт шаққанға да жаңағыдай дем салу болады деген нұсқау бар. Нұсқау бар. Енді сол дем салу, ол жерде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям немен дем салды деп сұрағанда, сол ол дем салатын тек қана Құран аяттарымен болу керек. Сосын кейін жаңағыдай пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның айтып кеткен жаңағы арнайы дұғалары бар, солармен тек қана осы. Шариғатымызда ол жаңағы ешқандай дем салудан қайтармаған, ол енді рұқсат етілген. Тағы да қандай ауруларға жаңағы? Енді ол көбірек бұл дем салу мынау жаңағыдай көз тиген, сиқырланған адамдарға және жын тиген адамдарға, соларға көбірек осыларға салынады. Және одан басқа да ауруларға дем салу рұқсат екендігі ол шариғатта. Алла тағала Құранда 6 жерінде осы Құранның шипа екендігін. Яғни кез келген ауруға. Иә. Нәзілу мин Құран мәхуа шифа фи судур. Жаңағыдай. Ол Алла тағала біз Құраннан бір шипаны түсіреміз, лима фи судур ол адамдардың көкіректеріндегі нәрселерге деген. Сондықтан ол жаңағыдай кез келген нәрсеге, ол кез келген ауруға дем салудың ешқандай артықшылығы. Енді болса да кейбір аурулар болады,
ол мысалы жаңағыдай дем сау арқылы емделмейтін аурулар. Қазіргі тілмен айтқан уақытта медициналық жаңағыдай сынып қалған операцияға мұқтаж деген сол сияқты кейбір аурулар. Бәрекелді. Енді қанеке, дем салудың қандай түрлері бар? Соның ішінде жаңағы суға дем салса бола ма? Мысалы да суға дем салып ішкізуге немесе шомылдыруға деген сияқты. Одан кейін тағы да бір осы сұрақтың аясындағы сұрақ, мынандай бір кісілер бар. Суретіңді WhatsApp-пен жіберсең дейді екен. Дем салып беріп жіберемін, сөйтіп жолыңды ашам да Каспи Голдқа ақшасын лақтыра саласың дегендер де бар екен. Сондықтан осы дем салудың түріне тоқталып бастасаңыз. Дем салудың шариғатта үш түрі бар. Негізі біздің білуіміз керек болған. Біріншісі жаңа Құранның аятын және пайғамбарымыз үйреткен дұғаларын оқу арқылы. Бұл яғни адал, рұқсат етілген. Бірақ бір нәрсе бар, шариғаттың шеңберінен шықпау керек осы дем салуда, осы нәрсеге. Ал екіншісі жаңағы харам болған дем салудың түрі бар. Ол яғни адам түсініксіз тілде, ешкім түсінбейтін, белгісіз бір есімдерді айту арқылы, не қай тілде екенін де білмейсің, не айтып атқан білмейсің, осындай нәрсені айтқан кезде ол харам болады. Яғни дем салынады бұны, бұндай дем салуға болмайды. Ал енді үшіншісі жаңағы ширк дем салу дейді. Яғни Алла Тағаладан басқа бір нәрсеге табынып, содан дұға қылып, шифа сұрау. Яғни осы үш түрге бөлінеді негізгі. Яғни осы. Енді былай айтқан кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында бір кісілер келіп, біздің яғни надандық дәуірімізде біз дем салатын еді, бізде шүкіру, яғни жаңа не істеу, түкіру деген бар еді дейді. Сіз бұған тыйым саласыз ба, не істейсіз деген кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, сендер маған оны оқып беріңдер, не оқып атқандарыңды. Егер Аллаға серік қосу жерлер болатын болса, ол жерлер дұрыс емес деп пайғамбарымыздың өзі тексерген де, сөйтіп рұқсатын берген. Яғни кез келген тілде, кез келген түсінетін тілде де дем салуға болады. А бірақ негізі шариғаттың жаңағы бізге пайғамбарымыз сүннеті мен Құранның аяттарын, белгілі аяттарын, одан кейін жаңа пайғамбарымыз үйреткен арнайы дұғаларды оқу арқылы Алладан шифа сұрау. Бұл жердегі жаңа негізгі принцип, негізгі ұстаным Алладан ғана сұрау да шифаны. Яғни ешкім бере алмайды. Құран оқып дем салып отқан адамның өзі де шифа бере алмайды. Жалғыз Алла Тағаладан ниет қылып, дұға қылып осыны сұрау. Бәрекелді. Сонымен қатар жаңа адамның денесін уқалап отырып дем салу, саусақтың ұшымен дем салу, суға дем салу бағана айтып отырмыз ғой. Ауырған жер, зайтын майын жағу ауырған жеріне, суға дем салу. Пайғамбарымыз сасын заманында жаңа Сабит ибн Қайс деген сахаба болады. Ол кісі ауырады. Сол ауырған кезде пайғамбарымыз жаңа суға дем салып, ол кісіге беріп жуынуын әмір еткен. Сол себептен суға дем салу шариғат бойынша рұқсат етіледі. Ғалымдар бір ауыздан қолдаған. Яғни ол шифа болады кәдімгі. Суды жаңа. Ана жаңа үшінші сұрағымызға тағы да қоя тұрайық. Бізге хабарласқан тікелей эфирге көрерменіміз бар екен. Сұрағын қабылдап жіберейік. Ары қарай жалғастырамыз. Ассалаумағалейкум. Тыңдап тұрмыз. Қайдан хабарласып тұрсыз? Жылқыдан қолап едім ғой, жылқыдан. Аттан қоладым. Иә, аттан қоладым дейді. Айта беріңіз, аха. Ой, енді аттан қоланға дем салуға бола ма? Бәрекелді. Бірінші травматологқа қаралу керек шығар сізге. Енді болса да ол кісіге жаңа айтқанымыздай жаңа травматологына қаралу керек. Бірақ енді қосымша ретінде ол жаңа дем салдырып қойса оның ешқандай не жері жоқ. Өйткені адам келіп шошынып қалады дегендей бір нелер болады. Алла тағала жаңағы айтты ғой, адамдардың көкіректеріндегі нәрселерді шифа деген сөз адамның ойындағы сондай бір нелердің несінен шифа болады. Бәрекелді. Енді сонда жаңағы енді негізгі шифа беруші Алла ғой. Әлбетте. Яғни ол кісі мысалға жаңағы травматологқа барса да жаңағы Алладан дұға қылып шифа сұрап оғаны сұрамаса, ана ауруның өзі ары қарата дендеп кетуі мүмкін ғой мысалы, ем болмай қалуы мүмкін ғой. Осы жөнінде бір исраилиялық хабарларда келетін бір хабар бар. Мұса пайғамбардың басына Мұса пайғамбар бір күні жаңағыдай ауырып қалыпты дейді да, сосын Алла тағаладан, ей Алла тағала осындай маған шифа бер десе, пәлен жерге барған, пәлен жерде осындай шөп бар, соны аласың, қайнатасың, ішесің, жаңағыдай сол сенің ауруыңа ем болады. Соны Мұса алейхиссалам барады да жаңағыдай соны айтқандай жаңа шөп әкеледі, жаңа қайнатады, соны сосын суын ішеді, сосын барып жаңағыдай емделеді. Сосын арада біраз өткеннен кейін дейді,
тағы да сол ауру баяғы ауру қозады, ауырат. Сосын кейін баяғы несі есіне түседі, тур барады жаңа шөбін әкеліп, жаңа соны қайнатады, ішет, бірақ ем болмайды да. Ем болмайды. Сосын кейін бар, Алла Тағаладан сұрайды, Алла Тағала, мен осындай бір ауырған едім, осындай пәлен жерге барып, осы шөпті қайнатып істеген едім, ем болған еді. Енді мен бардым да, алып келіп іштім, бірақ ем жоқ деген кезде, сен ол уақытта бірінші емді менен сұраған едің. Мен Алла Тағала себебін саған үйреткен едім. Сен себебін жасадың да, бірақ емін сұраған жоқсың деген. Сол сияқты жанымыз әрбір нәрседе біз Алла Тағаладан шипасын сұрауымыз керек, кейін себебін де сұрауымыз керек. Бәрекелді. Жаңа сұрақты жалғастырайық. Мысалға жаңағыдай кісілер шығып жатыр қазір, жолымды ашам, басқа қалам, WhatsApp арқылы дем салам деп, сондай дем салудың түрі бар. Каспи Голдқа лақтырып жібересің, суретіңе дем салып беремін деген сияқты, осы рұқсат па? Енді бұл нәрседе бірінші сұрақтың өзі дұрыс емес. Жалпы, өйткені суретке демнің ешқандай әсері жоқ. Былайша айтқан кезде бір суретті алып, яғни ол жердегі ниет мынандай болу керек. Негізі балгердің өзі де дұрыс қолданамайды, яғни өзінің айтып отқан нәрсесін өзі түсіндіріп бере алмай отыр. Халыққа егесіне дем саламын деп айтса болады, суреттің егесіне дем саламын деп қолданса дұрыс болады. Негізінде логиканың сұрағының өзі қате. Бірақ балгердікі дұрыс емес шығар енді. Оның дұрыс емес қой. Бірақ егер ол айтатын болса, жаңағы суретінің егесіне дем саламын деген сөзді қолдану керек еді. Егесін әкел деп айту керек еді. Сондай нәрсені қолдану. Екінші, бұл нәрсенің бір жағы бар, яғни бұның көрінбейтін жағы бар. Кез келген бір кісіні, яғни пәленшені оқытайын деп едім деп айтсаң, суретін әкел деп айтады да. Оның бір жағы мынау, суретті алып келген кезде соған жынды жіберуге, былайша айтқан кезде координация дайын да. Ананың түрін көрсетіп жібереді. Түрін көрсетеді да, жынды жіберген кезде ол адамға жаңағы ерлі зайыптарды ажырату үшін, сол үшін қолданады да оны. Негізінде сол үшін керек ол. Соны қолданатын болған, ал бірақ ол шариғат бойынша ондай тыйым салынғанда негізі ондай нәрсе жоқ. Харам дейсің. Енді жалпы енді осы жерде сурет бар жерде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам періште болмайды деген. Енді біз жаңа Алла тағаланың шипасын Алла тағаланың сұраған кезімізде жаңа періштелер әумин десін деп жатамыз мысалы. Сол сияқты жаңа періште болмаған жерде Алланың рахымы да болмайды. Сондықтан ол жаңа жалпы суретке жаңа дем салам дегеннің өзі мүлдем дұрыс емес. Олардың барлығы жаңағы ем жүрмейді олай. Иә, бірақ керісінше жаңағы қанекең айтқандай дуа жасалып сондай істейді. Оның негізгі мақсаты жаңағы егесіне жынды жіберіп әсер ету ғой. Яғни ол тиын салынған бақсы балгер сондай сиқырмен айналысатындардың ісі. Ал енді жаңағы суретті аға деп сурет деп қалдыңыз ғой, оны мысалға үйде іліп қоймау керек деп жатырмыз ғой енді жаңағы. Бірақ енді бір жерде жиналып тұрса рұқсат болатын шығар мысалға бір. Енді алған суреттерді енді жағып жібермейді ғой мысалы адамдар. Бір жерге жинап, олардың барлығын жинап жаңағыдай бір бір көрінбейтін жерге мүмкін бір бүйтіп ашық тұрмаған жақсы дейсіз ғой. Бәрекелді. Енді келесі сұраққа Абдужамил аға өзіңізге дем салудың қандай пайдалары бар? Бағанағы жаңағы Құран сүннетте дем салудың бір несін көрсетсеңіз. Нұсқасын дейміз ба, не дейміз? Енді бұл дем салудың пайдалары өте көп. Ол нәрсе мен арнайы шұғылданған адамдар, немесе соған ісі түсіп, соның пайдасын көрген адамдардың өздері оны біледі. Оның енді жалпы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сол жатар кезінде, кешке қарай жататын уақытында жаңағы Ихлас, Фалақ, Нас сүрелерін оқып, жаңағы қолына үрлеп, жаңағы бірінші алды жағынан, кейін барып қолын жеткенге жерлен денесін сипап жататын болады. Сол несі бар. Сосын күнделікті жасалатыңыз. Күнделікті жасалатыңыз. Мынау бұл жаңағы бір жаңағы сиқырлау дейміз ғой шариғат бойынша. Біреулер бізде халықтың арасында дуалау дейді. Анау қазіргі тілмен айтқан кезде черный магия деп жатады. Міне осы сияқты нәрселерден және көзден жаңағыдай сондай бір нелерден қорғанып жүруіміз, біз әр күні таңертең кешке арнайы сол дұғаларды оқып жүруіміз керек. Сол дұғаларымыз біздің қорғанымыз. Дұға мұсылманның қорғаны деп айтамыз ғой. Сол дұғаларды жаңағыдай кешке жатар кезімізде оқып жатуымыз керек. Және сосын жаңағы таңертең жаңағы тұрған кезімізде де пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламнан қалған зікірлер бар. Яғни аятул курсын оқу, жаңағы таңертең тұрған кезінде бисмиллахилладзи деген сияқты осындай дұғаларды оқу. Міне осыларды әрбір мұсылман әр күнделікті өзінің жаңағы өмірінде қолданып жүрсе, ешқандай жаңағыдай көз тию немесе жаңағы сиқырлану деген сияқты ешқандай бір ауру сырқаулардан ұзақ болады.
енді мысалы жаңағы жасы айтып отқан дұғаларды, зікірлерді осыны әр қазаққа қол жетімді болу үшін қай жерден таба аламыз мысалы? Енді осы нәрседе жаңағы мұсылманын қорған деген кішкене кітапша бар. Қазір кең тарап кетті біздің еліміздің барлығында. Сол кітапта жаңағы арабшасы да бар, жаңағы транскрипциясы да бар. Сонымен қоса аудармасымен де қарсы қалады. Солардың ішінде жаңағыдай күнделікті көркем кезінде оқылатын дұға, балаларға барған кезде, үйден шыққанда, үйден кірген кезде, әжетханаға кірген уақытта, содан шыққан кезде оқылады деген сияқты, сонда күнделікті мұсылман адам қолдану керек болатын дұғалардың барлығы сонда жазылған. И әрбір бұл кішкентай ғана қалташаға да салып алуға ыңғайлы жасалған. Бағасы да арзан, иә, соны әркім өзі үшін қолданып жүрсе, ол үшін қорған болады. Бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум. Менде мынандай сұрақ бар, мынау қант диабетіне дем салуға болады ма? Бәрекелді. Енді жаңағы жоғарыдан бері айтып жатырмыз ғой, енді Алла тағала сіздің енді ауруыңызға шипасын берсін, ем берсін.